Assalamu алейкум, әзиз телетамашагөй достар, көрсетуіміздің қадірлі ықыласпентлері. Дидар несіп көрсетуінің нәубеттегі саны және де сіздерменен. Қарақалпақ мемлекеттік қуыршақ театры соңғы жыллары көп қана ниетлер арқасында жоғары көрсеткіштерге ерісіп келмекте. Біз бүгін әйне осы Қарақалпақ мемлекеттік қуыршақ театрының сіз біліп-білмеген жаңалықлары һәмде табыслары жөнінде сәубетлеспекшіміз. Бүгін қуыршақ театры жәмәтіменен ұшырасу мақсатында дөретушілік жәмәтімізбенен бұл жерге келгенбіз. Әлбетте, көрсетуіміз барысында жәмәт ағзаларыменен жақыннан танысып барады деген ниеттеміз. Көрсетуіміздің дәстүріне сай театр жәмәтінің кеуіл кейпиятын көтеру мақсатында Қарақалпақстан халық артисті Бибраба Өтепбергенованы мұрат еткенбіз. Әзизлер, кеуіл кейпиятымызды да көтеріп алдық. Енді дәслепкі сәуетімізді Қарақалпақ мемлекеттік қуыршақ театрының директоры Усманадзин Мәмбеталиев пенен сәуетімізді басласақ. Соңғы жыллары сіз басшылық етіп атырған қуыршақ театрында көп қана табыслары көзге көрінбекте. Әлбетте, бұл өз-өзінен болмаса керек. Қарақалпақ мемлекеттік қуыршақ театры 2025 жылы қылаларын табыслы орындадық. Құрметті президентіміздің мәдениет тарауына театрларға беріп атырған ітібарының арқасында Қарақалпақ мемлекеттік қуыршақ театры басқа мемлекеттердің мемлекеттік қуыршақ театрларымен өзара істесуді жолға қойып атырыпты. Бұл театрлармен істесу біздердің актерларымызға, режиссерларымызға, художниклерімізге үлкен мастер-класс болады, тәжірибе алмасу болып есептелінеді. Сонымен бір қатарда біздердің Қарақалпақ мемлекеттік қуыршақ театрына басқа мемлекеттердің художниклері, режиссерларын шақырдық. Өткен 2025 жылы Сиқырлы жүзік спектакліне Қазақстан Республикасы халық артисі Бекболат Парманов Москва қаласынан
Алексей атлы художниктің шақырдық. Бұл театрымыз үшін, актер, актрисалар үшін, әмде художниктер үшін үлкен мастер-класс болды десем қателеспеймін. Сонымен бір қатарда өткен жылы Сақып Жамал Мақлұқ атлы спектакльді сахналастырып театр ықыласпентлерінің назарына ұсындық. Бұның режиссері Құдырат Атажанов болып есептеледі. Спектакліміз жүдә бір бай тәрізде болды. Себебі біздер басқа мемлекеттерге барған уақытта, мемлекеттік қуыршақ театрларында спектакльдерді көрген уақытта біздер кейінгі технология, яғни голограмма менен қойған спектакльдеріміз бірі болды. Бұл басқа мемлекетке барған уақытта Azerbaycan Республикасында бұл голограмманы көрдік, өрді үлкен тәжірибе алмасылды. Һәм бұл спектаклімізді Сақып Жамал Мақлұқ спектакльді голограмма арқылы қойдық. Мен ойлаймын, театр ықыласпентлеріне үлкен бір жақсы бір сауға болды. Себебі әрбір спектаклімізді біз өздерімізден бірге қосылып көрген уақытта сол кішкене тамашагерлердің сол қол шапалақлары, таусылмастан ұрғалары, қуанышлары біздер үшін үлкен бір мақтаныш болды десем қателеспеймін. Сонымен бір қатарда осы спектакльдің режиссері Құдырат Атажанов Яңғы Өзбекстан жұлдызлары көріп талдауында бірінші орынды, яғни Өзбекстан Республикасы бойлап бұл 41 театрдың ішінде ең жақсы режиссер номинациясына ие болды. Бұл үшін жамаатты шын жүрегімнен құттықтаймын. Бұл әлбетте бұл жамааттың минеті, жамааттың ұтысы деп есептеймін. Біз де құтылып қаламыз. Алжаспасам, 1-2 жыл алдын Түркия мемлекетіне дөретушілік сапарға барғаныңыз есімде. Азербайжан мемлекетіне де барған екенсіз. Түркия, Грузия республикаларына бірінші мәрте біздер Қарақалпақ мемлекеттік қуыршақ театрының сапары болды. Бұл жерде Түркия республикасында халықаралық фестивалға қатынастық. Бұл фестивалда Кенжебекова Насибаның сарай ішіндегі сиқыр атлы спектакльмен қатынастық. Сонымен бір қатарда Грузия республикасына гастроль сапары қылдық. Басқа да республикаларменен бірге істестік. Біздер үшін фестивалдар керек. Себебі жоғарыда айтып өткендей біздер үлкен бір мастер-класс болады. Сонымен бір қатарда өткен жылы Қазақстан республикасында қатынастық. Бұл спектакльді Пархат Мырзаев шөкілімізді режиссер қылып сахналастырылды. Бұл Қазақстан республикасында болып өтті. Бұған 10-нан артық мемлекеттер қатынасты. Демек біздердің актерларымыз, режиссерларымыз бұл спектакльдерден көріп, өзіне кереклі затларды алды деп ойлаймын. Рахмет, Усман. Сізбен әлбетте көрсетуіңіз барысында және де сәубетке қайтамыз. Нәубеттегі сәубетлесіміз Қарақалпақ мемлекеттік қуыршақ театрының көркемлік жақтан басшысы Насиба Кенжебекова да көрсетуіміздің мейманы. Насиба, сіз қызмет алып барып отырған қуыршақ театрда қойылып отырған спектакльлер жөнінде әңгімелессек сізбенен. Театрымызда көптеген спектакльлер қойылып жатырды. Атап айтатын болсам, 2025 жылы біздердің спектакльімізді қою үшін Ташкенттен Мәдениет көркемөнер институтынан профессор оқытушы ұстазымыз Азым аға Абдухалилов келіп өзінің сиқырланған Шахзада атлы спектаклін келіп қойды. Бұл біздер үшін бір жетістік деп ойлаймын. Себебі біздерге мысалға шетелдерден келіп қойып жатырды спектакльлерді. Бұл біздер үшін бір бақыт деп ойлаймын. Мінекей ағам қала берді. Біздер 2024 жылы Мерси корпуспенен шартнама дүзіп, бұл шартнамада біздер 350 миллион ұтып алдық. Мен өзімнің қалеміменен жазған тазалық денсаулық атлы спектаклімді өзім қойдым. Бұл спектакльменен біздер көптеген районларды, қала ішіндегі бақшаларға барып, балаларға бір жақсы спектаклімізді. Неке бұның бәрі біздердің театрымыздың жетіскерлігі деп ойлаймын. Қала берді міне Түркия, Грузия, Қазақстан республикаларына біздер спектакльлерімізді, концерт шоу дәстүрлерімізбенен барып, ол жердегі балаларымыздың көңілінен шығып, жақсы жетіскерліктерменен қайттық. Әзиздер, сондай-ақ қуыршақ театрының сахна бөлімі басшылығы Айыпберген Бегимов. Айыпберген, әлбетте сахна
бөліміне сахна артындағы минетлер кірсе керек. Театрдың сахна артындағы минетлерін әлбетте халқымыз білгісі келеді. Бұл жөнінде де сізбен әңгімелессек. Сахна бөлім ұсталарының өз алдына минеті көп. Енді бұл жерде біздер көрінбеген жағдайда да көп минетіміз бар спектакльде. Өз алдына бір машақаты бар, сахнаны безеп, уақытында таярлап, спектакльден алдын ала бір қайтара көріп шығуымыз шарт. Әлбетте сахна тамаша көйлерді өзіне тарту керек, солай емес пе? Тура, айтқаныңыз, сахнаны енді тамаша көйлер бәрі көздің өткерген жағдайда біздер алдын ала солай таярлап аламыз. Сахнаның кулислерін, занавеслерін, спектакльге бәрі декорацияларын орнына қойып, тамаша көйлер кайфиятпен көріп, спектакльдерді көру үшін таярлап қоямыз. Мысалы, сахнада көп жұмыстар апарылып жатырды. Кейінгі жылдары, өткен жылдары енді тауырақ жұмыс болды. Жаңа басшымыз айтып өткендей, Россиядан художник келіп, Алексей Говязин келіп, одан көп тәжірибе алып қалдық. Сахна бойынша. Өз алдына енді олардың істеу несі техникасы басқа екен, біздерге қарағанда. Одан көп тәжірибе алып қалдым. Өткенде Қазақстанға бардық, Ақтөбе қаласына, Алақай театрына, фестивальға. Ол жерде де енді сахна ұсталарымен көп сәубетлесіп, әтте бірге еліге дейін сөйлесіп тұрамыз. Көп тәжірибе алдым өзім үшін. Сахнада қандай жұмыслар апарылып жатырды, қандай ұсылда істейткен олар. Бізден көрі енді сәл техника өзгеше болғанмен, бәрібір сол тәртіпте енді әр спектакльге қарап сахналарды безейсіз, солай емес пе? Сахнаны енді әр спектакльге қарап безеледі. Енді кешегі Сақып Жамал спектаклі болған кезде енді оның жүдә маған ұнағаны сахна көрінісі. Ол жерде балаларға таңғаларлық болды, жүдә эффектлері енді күшлі болды. Ташкентке барғанымызда енді тамаша көйлер симпатиясын алып қайттық десем, қателеспеймін. Құлдар Атажановпен жақсы істестік, ол жерде жүдә жақсы жұмыс болды ол спектакль бойынша. Художниклер енді бұны художниклер баста эскиздерінің өзі режиссермен ойласқан халда істеп таярлап алады. Одан кейін режиссер келіп сұрайды, мысалы мына затты сахнаға не қылажақпыз дейді. Енді идеялар кімдерден шығады? Идея енді әлбетте режиссердан шығады. Енді режиссер пьесаны оқып шығып, өзінің келіп шыққан жағдайда өзінің пікірлерін айтады. Художникпен ойласып, қандай декорация істеліну керек, қандай болып шығу керек. Һәм тамаша көйлегі енді бір өз алдына сахнада көріну керек. Жақтыландыру үскенелері жақсы орнатылды, жақсы күшлі үскенелер орнатылды, Ташкент қаласына әкелініп. Қазіргі пайтта светпенен көп өзгеше болды спектакльлеріміз. Біздердің машақатымыз содан ібарат. Спектакль уақытында жақтыландыру үскенелері өшкен жағдайда біздер декорацияларды өзгертіп үлгеруіміз керек. Қараңғыда өзгертіп үлгеруіміз керек. Ендігі көрініске таярлап безеуіміз керек. Рахмет. Және де осы Қуыршақ театрдың бас художнигі Махамадзин Байгелдиев. Махамадзин, міне сіз осы театрда бас художник екенсіз. Біздер енді художник режиссермен біргелікте істесеміз. Режиссерна спектакль таярлайтын кезде пьесаны алып, пьесаны біздерге де береді, біргелікте оқып шығып, кейін спектакльдің түзілісі, декорация, қуыршақ, солардың түзілісінің режиссер менен біргелікте үйреніп шығамыз. Кейін мен художник эскизлерін сызып әкелеміз. Қуыршақтың, декорацияның. Эскизлерін алып келіп, режиссермен біргелікте көреміз. Режиссерға өзі ұнайтын. Мынандай еді, мына жер мынандай, мысалы құлағы мынандай деп біргелікте ойласып, кейін қуыршақ істеуге тиісеміз. Сонан кейін қуыршақ істеп уақытында жұмыстарды алып барып жатқанда, кейін актерлармен істесеміз. Актерлар енді әр қайсы өзінің нелерін алады. Әр персонаждың нелерін. Сөйтіп шақырып алып, актерлармен ойласамыз, сізге қандай ұнайды. Қуыршақтың жаратылысы, ұстау механизмі үйреніп шығады. Мына жерін мынандай ету керек, мына жерін мынандай ету керек деп актерлармен ойласқан халда қуыршақтар шығады.
Кенен сахнаға шыққан кезде Демек, қуыршақтың дизайны шығады. қуыршақтың түзілісі шығады. Түзілісі. Кенен сахнаға шығамыз. Сахнада декорациялармен, сахна ұсталарымен біргелікті ойласып, сол жерде сахна ұсталарын адам балаларды да айтады. Мына жерін мынандай ету керек. Сахнада мына жер мынандай болады деп, олармен біргелікті ойласқан алды жұмыс алып барылады. Енді бір спектакльді қою үшін қанша уақыт сарп етіледі, қанша уақытта бір спектакль таяр болады? Кемінде 2 ай кетеді. 2 ай уақыт кетеді. Және де қуыршақ театрдың жоғары дәрежелі актрисасы Светлана Мадетоваға жүзленбекшіміз. Көрсетуді таярлау барысында алған мағлұматларымызға қарағанда, театрда 3 тілде спектакль қоймақшымыз деп атап өтті да. Міне спектакльлердің бірі рус тілінде қойылмақшы екен. Рус тілінде қойылмақшы болып отырған спектакльлеріміз кімлер үшін? Бұл спектакльдер Улуман біздің театрымыз балалар үшін қойылады. Балалар болғанда да бақша балаларынан бастап басланғыш мектептегі балаларға қойылады. Мектеплер, бақшалар ұсынысы бар. Орысша спектакльді қойып берің деп көп ілтимас етіп жатырды. Біздердің спектакль театрымызда бұрыннан бар ол спектакль. Қызыл қалпақшаны қойдық. Содан кейін енді мына орысша сөйлейтін актерларымыз аз болғаннан кейін биыл қайттан орысша спектакль қоймақшымыз, Құда қаласа. 3-ші кварталда Айболит спектаклін қоямын. Пьесаларды беріп қойыппан қолларына. Художникменен сөйлестім. Қандай декорация қыламыз, қоршақлары қандай болады. Доктор Айболит орысша спектакль болғаннан кейін орыс вариант болады ғаммесі. Қосықлары да, музыкалы намалары да орысша болады. Себебі орыс спектакльді Қарақалпақша нама қоя алмаймыз. Бәрі орыс вариант болады. Азырше ізленіп батырман. Еліде уақыт көп болғаны менен демде келіп қалады. Намаларын бәрін ізлеп, ойырдегі айтатын қосықларын бәрін жазылды, соларды үйреніп таярлана береміз. Жақсы, рахмет. Сіздің бұл жолда сізге табыстар тілейміз. Азизлер, Қарақалпақ мемлекеттік қуыршақ театрының және бір жоғары дәрежелі актрисасы Орынбасқан Тәжиева. Орынбасқан театрдағы спектакльлер хақында сіз нелерді айтып бермекшісіз, мархамат? Біз дәслепкі уақытлары институт бітіріп келген уақытымызда, сол үлкен жамаатқа қосылғанымызда, дәслепкі спектакльлерден қазіргі спектакльлердің парқы жүдә сезілер дәрежеде. Себебі біз институт бітіріп келген уақытлары рөллерді ала алмай, біз пьесаларды оқып көреміз, бірақ ойнағымыз келеді. Әлбетте режиссерлар келе салады. Студент болып бітіріп келген жастарға бірден рөллер беріле қоймайды. Әлбетте уақытлар өте бізге таза басшыларымыз келді. Әлбетте спектакльлерге таза режиссерлар келді. Біз өткен жылдың өзінде алып қарайтын болсақ, бір жылдың ішінде Ташкент қаласынан һәм Қазақстан Республикасынан режиссерлар келді. Олар өздерінің рөллеріне актер-актрисаларды кастинг жәрдемінде алды. Міне өткен жыллар давамында біздердің ойнаған рөллеріміздің ішінде мен осы 2025 жылы біз жыл давамында 4 спектакль тапсыратын болсақ, 6 спектакль тапсырдық. Соның мен 5-еуінде рөл ойнадым. Әлбетте бұл ойнаған рөллерінің бәршесінде режиссерлар кастинг жәрдемінде алды. Мен бұдан жүдә қуанышлымын. Қазіргі уақытта кім жақсы ойнаса, ойнағанына жараса, өзін көрсете алса, мен өткен жылы 1-ші дәрежелі актриса едім. Енді кастинг кімлердің арасында өткеріледі? Режиссерлар өздері келіп рөллерді қояды. Рөллерге актерларды кастинг арқылы алады. Демек театр актерлары арасында? Әлбетте театр актерларынан.
Біз тапсырған сол 6 спектакльдің ішінде, мәселен, мен Сағжамал мақұлықты алатын болсақ, біздер бұл спектакльмен фестивальға да қатынастық. Бұндағы бас рөлді ойнаған қызымыз, елі студент қыз, театральный көркемөнер институтында оқып жатырыпты. Міне бұл да кастинг жәрдемінде бас рөлді ойнады. Әлбетте бұл не деймін, жетіскелдік. Демек, театрға актер болып үлгермеген жастарымызды да тартып жатырсыздар. Әлбетте, оларды да қамтып, өзімізден кіріп кетірген жастарды да қоллап қуатлап, олардың талантларын жүзеге шығаруда, әлбетте бізге қолдау көрсетіп отырған, өзлерінің не дейміз, талантларын көрсетуге имканият жаратып беріп отырған қазіргі режиссерларымыз, басшыларымыз бар. Әзизлер, Қарақалпақ мемлекеттік қуыршақ театрының жастары бір қатар өнерлі актерлардан да әбәрет екен да. Міне жас актерлардың бірі Асатбек Оразымбетов өзінің гитарасымен қатынасып отырыпты. Вокал бойынша репетитор лауазымында істеймін. Жұмысқа келгеніме әзір 1,5 жылдай болып қалды. Сол уақыттан бері әзір көптеген театрда қосылар айтып, және де көптеген рөлдер ойнап жатырмын. Әзір мен сіздерге мағрұм қосықшы еліміздің сүйікті перзенті Дәулет Атажановтың Арман атлы қосын айтып беремін сіздерге. Бәрдің сағынышлы таңы атқанда, тәбият құяштан ләззет тапқанда, ләззет тапқанда, сені ойлап жаным мұңға батқанда, дария канарында uzak durarman Kuzumdu ayıramayan ho Tursam alırsa Uzakka kiti almayan ho Tursam jağısta Ki ölümde ürtegen o Gayrı nağıstau Məskisiga mengsiz Bixush bolarman Bixush bolarman Kevlimizde şanlar
үзілмес тарсаң, дүнияда güzallık бар болса барсаң, бар болса барсаң, жалғыз маған емес о, мыңға ұнарсаң, жігіт жүрегінде әне сол арман. Көзімді айыра алмайын хо, тұрсам алыста, ұзаққа кете алмайын хо, тұрсам жағыста. Ki ölümde örtegen o, hayrı nağısta, məskisiga megziz, beyhuş bolarman, beyhuş bolarman. Әзизлер, жоғарыда атап өткеніміздей Қарақалпақ мемлекеттік қуыршақ театры жәмәті жас кадрлардан ібарат. Сол жастардың бірі Рахим Сейтимов осы театрда сес режиссері вазипасын атқарады екен. Рахим, сізбен сәубетімізді дауам еттірсек, әлбетте сес режиссерінің атқаратын қызметі жүда көп, солай емес пе? Сес режиссерінің ең тикарғы жұмысы режиссерлар, сахналастырушы режиссерлар пьесаны алып, кейін художниклер, кейін біздерменен сес режиссерлармен бірге ойласамыз. Біздердің тикарғы істейтін жұмысымыз сол спектакльдің мақсатына қарап, персонажлардың характерін ашып беретін музыкаларды қоюымыз керек. Қойған музыкамыз, сайлаған қосқыларымыз, персонажлардың айтып отқан қосқылары, декорациялардан көріп, мәнісін, характерін, персонажлардың мақсатымызды әмеміз күшімізді бірлестіріп істейміз. Біздерді жаңа айтылып атқан Сақып Жамалған мақлұқ спектаклінің музыкалары басқа спектакльдің музыкаларына қарағанда сәл аңсатылау болды. Себебі бұл тайын алдын істенген мультфильмі бар. Бұның музыкаларын қойғанда алдын ол мультфильмді көрген адамларға ностальгия оятады да. Біздер сондай музыкалардан, адамлардың кеуіліне жетіп барған музыкалардан, әзіргі күнде трендке айналып жатқан музыкалардан пайдаланып, кеуілінен шығуға әрекет етеміз. Музыкадағы ең бір сәл қиылау жерлері, текстілерде сәл характерін таууда, персонажлардың соманда сәл-пәл қиын болады. Кейін біздерде переход деп айтылады, өту музыкаларын қоюда біздер шырақ ұсталарыменен, декораторларменен ішкі байланыс болады да, интуиция болады әммеде. Бір-біріңіз түсініп кете бересіз. Біздер сөйлесуге имканиятымыз жоқ. Шырақ ұсташ жоғарыда, біздер төменде, декораторлар сахнада тұрады. Біздер өзара ішкі интуициямыз арқалы сезбесек, ләж жоқ та. Сол уақытта әмеміздің, мысалы мен музыканы қойдым, светлер өшті, мен кейінгі сахнаның музыкасын қойып жіберсем, свет жанбай қалса, свет жанбастан бұрын мен үлгере алмай қалсам, уақытта декораторлар сахнада жүріп қалған болса, ұлыма қате болады ол спектакльде. Ондай қылуымға хақымыз жоқ. Соны таярлық барысында бізде бір-бірімізбен келісіп, шырақ ұсталарымен келісіп, декораторлармен, мен мынаманда музыканы қайтарын қыраймын, сол уақытта свет сен кіттай беріңкіре, ондай-бұндай деп, сахналастырушы режиссерам бізге сондай тапсырмалар береді. Өткенде сиқырланған шахзада спектаклін қою барысында мен сода сес режиссері болдым. Сол уақытта Азамакадан үйренгенім, сен музыка қойып атқан уақытыңда жаңағы өту музыкасы дейді, переход деп айтылады біздерде. Сол переход қойып атқаның білінбесін дейді да. Өтіп атырғаныңыз ол сезбесін, тамаша көз сезбей қалсын, сен кейінгі сахнаға өтіп атқаныңды дейді. Сол Азамағадан сондай тәжірибелерді алып қалдық.
Һәм бұндан былай да өзіміздің жұмысымызды еледе жақсы істеуге, сапалы музыкалардан пайдалануға әрекет етіп жатырмыз. Қуыршақ театрының және бір жоғары дәрежелі актрисаларының бірі Сұлухан Жақсымұратова. Сұлухан, әлбетте сізде осы театрдағы сол спектакльлер жөнінде айтсаңыз керек. Бүгінгі күндегі спектакльлерге тоқтап өтетін болсам, өткен жылы 2025 жыл бірінші квартал тазалық денсаулықтың кіреуі спектаклі. Бұның авторы һәм режиссері біздердің театрымыздың көркем басшысы Насиба Кенжебекова. Бұл тазалық денсаулықтың кіреуі спектаклі бүгінгі күндегі балалардың характерлері ішіне кіртілген. Не демекші, мен характерге келгенде, бүгінгі күндегі шоқ бала бір кеуілі қыз, һәмде тәртіплі қыз, енді һәме баланың жаманы болмайды дегенде, һәме балалар жақсы. Сонда да баланың сәл еріншектілігі, шаққалығы, тәртіптілігі һәммесі ішіне қамтыған бұнда екі образ бар, Айгүл һәм Айсанем. Бұнда мен Айгүл жақсы қыз, өзінің анасына жәрдем беретін, һәмме нәрсеге ітібарлы болатын қыз. Айсанем бұнда сәл парықсызлау, еріншектілеу, басқа һәмме затқа жеңіл қарайтын қыз, һәмде меуелерді жумай жеу, һәммесі бұған жеп болып, оның ақыбеті қандай болады, һәммесі кіртілген. Бұл спектакльдің тикарғы өзгешелігі десем де болады. Осы уақытқа шекем. Енді мен жұмысқа кіргенме, сол жерге актриса болып кіргенме 8 жыл болған болса, 8 жыл давамында мен ондай спектакльді көрмедім. Енді бұл айрықша спектакль, себебі бұнда жанлы ауазда қосық айтып, балаларға Ямахадан пайдаланып, өзім Айгүл образды жанлы ауазда қосық айтып бердік. Бұл спектакль жүдә жақсы бір ауметлі спектакль болды десем де болады, мақтанып айтсам да болады. Балалардың кеуінен жақсы орын алды, һәмде барған бақшаға барып, алыс жердегі бақшаларға барып қойып берсек, һәмме тәрбиешілер, һәмме осындай спектакльлерді алып келсеңіз, балалардың жүдә кеуінен шықты. Біздер үйреткенменен бәрібір сіздер әкеліп көрсеткеніңіз, ол басқаша, біздер де үйретеміз, бірақ сіздердің әкеліп көрсеткеніңіз жүдә жақсы бір тәрбиялы ахметке ие спектакль екен. Сондай спектакльлерді көбейтсеңіз жақсы болар еді деп ұсыныс беріп жібереді тәрбиеші апалар. Бұндай спектакльлеріміз жүдә көп. Бұлардың туылуына, һәмде балаларға жеткіздіріп беруіне ең әуелі һәмменің үлесі көп. Театрдың басшысы Усманадин Қазият Зейнович сондай спектакльлерді енді кастинг арқалы, актер-актрисалардың кастингтен өту арқалы рөлдер алатын болдық. Бұл біздер үшін бір үлкен бір жаңалық, себебі біздер алдын рөл алмағанбыз ғой. Сол біздер үшін бір үлкен жетіскенліктей болып көрінді, себебі мәртлер майданға шығатын болды деген біздерде қуаныш болды да. Сондай кастингтен өтіп рөллерге ие болатын болдық. Енді сондай рөллерімізді ойнап, һәмде жақсы жетіскенліктерді көрсетіп, сондай өзіміздің дәрежелерімізде өсетін болды. Себебі бірінші категориядан жоғары дәрежелі категорияға өту, ол мен үшін бір үлкен арзу еді. Соған жетіскеніме де шүкірлер айтаман. Һәмде біздерде жылдан жылға талаплар күшейіп атырыпты. Жақсы спектакльлерді шығарып, сода жақсы рөл ойнау, бұның спектакльді жақсы балаларға жеткізіп беру, бұл һәммесі балалар үшін. Saparçılarman yarı sorağında Sərsin bükün saat səski şağında Aklım aldı alağı gözlü Ürperi Katla çülmen avulgan men kaladan Senin ışın gözün süzüp karagan Toyga alıp baraman Aklım aldı alağı gözlü Bir peri
Қарақалпақ мемлекеттік қуыршақ театрының бірінші дәрежелі актерларының бірі Оразбек Сержанов. Оразбек әлбетте театр жәмәатіменен біргелікте, сол актерлармен біргелікте сырт елдерде көптеген сапарларда болған екенсіз. Үйретушілік сапарлардағы тәсірлеріңіз хақында да бір әңгімелессек. Өзбекстан мемлекеттік көркемөнер һәм мәдениет институтын 2023 жыл біткерген болса, сол уақыттан бері осы театрда актер лауазымда істеп келатырмын. Бұл жұмысқа кіргеннен бастап көптеген үйретушілік сапары һәмде көптеген фестивальдарға, форумларға қатынастым. Атап өтетін болсақ, ең бірінші үйретушілік сапарым Түркия менен Грузия республикалары болды. Ол жерде Насиба Кенжебекованың сахналастыруындағы сарай ішіндегі сиқыр шоу-концерт бағдарламасымен қатынастым. Ол жерде мен сиқыршы рөлін атқарып бардым. Енді бұл шет елдерге шығу аңсат болған жоқ. Себебі берілген режиссер берген тапсырмаларды уақытында орындап, сол берген образды шығарып бермесең, бұл режиссер қабылдай бермейді. Себебі енді өзінің үстінде істеу сол жерде келіп шығады. Өзбекстан Республикасы мәдениет министрі Азатбек Назарбеков тарапынан маған 2024 жылы ең белсенді актер номинациясы берілді. Енді ең бірінші келгендегі қуыршақ театрда маған берілген рөл Қораз рөлі берілді. Кәсіптестерім мені Оразбек болғанмен Ораз деп шақырады атымды. Енді Қораздың рөлін ойнады деп әзілдесті келген уақытлары. Енді өзіме де қызық болады ғой еді. Енді онан кейін сол Қораз рөлімен бірінші сапарларға шығып басладым, районларға сол ойындарын ойнап, спектакльдер қойып. Сапарларда көптеген режиссерларды көрдім, көптеген актерларды көрдім. Бұл жерде тәжірибелі актерлар бар, біздерге ұқсап келген жас актерлар бар. Енді бәрібір әр мемлекеттің өзінің мәдениеті бар. Мәдениетіне қарағанда олар өздерінің мәдениетіне келіп шыққан алда рөл ойнайды. Біздер де сол барған уақытта өздеріміздің мәдениетімізді көрсету үшін милли қуыршақларымызды алып кеттік. Енді ол жердегі тәжірибе алмасуда Қазақстан Республикасы Алматы қаласында барғанымызда ол жерде 70 жасар апа рөл ойнап жүрді. 70 жасар апа қуыршақ ойнатып, керек десеңіз ойынға да түсіп берді біздерге. Енді соны келіп өздеріміз алып, қарап, осы ападан қай жеріміз кем? 70 жасар апа ойнап жатырды, біздер 20 жасар болып біздер ойнай алмай жатырмыз деген адамның кеуілінде бір өтеді. Сондан кейін еледе істеуім керек екен ғой, еледе осы апаның дәрежесіне жетуім керек екен ғой деген адамда ой пікір пайда болады. Театрымызға келіп, сол тәжірибелердің арқасында қазіргі күнде рөлдерді ойнап жатырмыз. Қарақалпақ мемлекеттік қуыршақ театрының және бір жас актерларының бірі Мейірбек Нұрманов. Мейірбек Нұрманов актерлықпенен біргелікте бүгінгі күндегі заман талабы болған сол видео роликлерменен сол монтаж жұмыстарында алып барады екен. Мархамат, сәубетімізді сізбен давам еттірсек. Қазіргі күнде балалардың ітібарын қарату һәмде хайран қалдыру жүдә бір қиын мәселеге айланып баратыр. Сондықтан біздер қазіргі күнде көркем басшыларымызбен ойласқан халда, актер-актрисалармен бірлескен халда әпте сайын театрымыздың социал тармақтарына видеороликтер жайғастырып барамыз. О видеороликтер тәрбиялы ахметке ие болған видеороликтер, балаларды жақсылыққа жетелейді. Һәмде спектакльлерден үзінді қылып, трейлер деп аталады. Со трейлерлерді саламыз Instagram, Telegram тармақларға. Һәмде соны көріп, балалар әттегі ата-аналарда қызығып келіп көреді со спектакльлерді. Қазіргі күнде еледе балаларды жақсылыққа жетелеуші видеороликлер үстінде жаңа бір жойбар үстінде істеп жатырмыз. Или ойласып жатырмыз оны. Құдай қаласа алдымызда балаларға бір пайдалы болатындай жақсы бір жойбарлар шығады социал тармақларымыздан. Балаларды еледе көбірек театрға қызықтыру, еледе көбірек таныстыру, жақсылыққа жетелейтін тек сахнада ғана емес, ал видеороликлерде де соны насихатлаймыз біздер. Және де қазіргі күнде заман талабы болған
искусственный интеллект дейді, өзіміздің тілде жасалма интеллект деп аталады. Сол жасалма интеллектті көбірек мына спектакльлерге араластырған халда істеп барып жатырмыз. Алдымызда или ол да шығады, құдай қаласа. Сол жасалма интеллект арқылы балалар хайран қалып жатыр қазіргі күнде. Соған қызығып жатыр. Сондай заманмен тең жүруіміз керек. Заман деген сағат сайын рахожланып бара жатыр. Усман, енді және де сізбенен сәубетке қайтсақ, осы сіздің басшылық етіп жатырған Қарақалпақ мемлекеттік қуыршақ театрының материалы һәм техникалық базасы қандай? Құрметті президентіміз тарапынан сол мәдениет тарауына, театр тарауына ітібарының арқасында бүгінгі күнде Қарақалпақ мемлекеттік қуыршақ театры материалдық техник базамыз жүдә жақсы дәрежеде бекемленді. Себебі 2 жыл давамында жарту үскінелері берілді. Сонымен бір қатарда тазадан компьютерлар, қаналарымызға суыту, жылыту үскінелері орнатылды. Сонымен бір қатарда біз театр үшін үлкен сауға болды. Құрметті президентіміз тарапынан үстізі жүк тасу машины берілді. Біз театрымыз үшін жүдә бір қуанышлы, себебі біздердің бұндай қолдау-қуатлау күшімізге, күш қайратымызға қайрат қосады. Соңында және айтып өтетін болсам, бүгін күндегі театр ықыласпентлерімізді, балаларымызды театрға тарту жүдә бір қиын машқала болып келатыр. Себебі әрбір баланың қолында бүгін телефон бар. Заманмен тең жасап жатырды. Соның үшін бүгінгі спектакльдерімізді сондай заманауи қылып, голограмма, жасалма интеллект созатларының хаммесін спектакльдерімізді көрсетіп берсек, біздер о балаларымызды театрымызға қамти аламыз. Болмаса, бұл біздер үшін үлкен машқала болады. Бұларды әлбетте басқа елдерге барып, бұл затларды үйреніп, актерларымыз, режиссерларымыз, художниклеріміз бұларды қанша қиыншылық болса да, ауызбіршілікпен, татулықпен біргелікте істеп жатырмыз. Бұл театрымызға бұндай имканиятлар беріп жатырған үшін құрметті президентімізге, елбасшыларымызға рахмет айтамыз. Шығудан пайдаланып, гүлдан халқымызды театрымызға балаларыңызбенен бірге келіп, біздердің қызықарлы спектакльдерімізді көруді ұсыныс етемін. Көрсетуімізге ажыратылған уақыттың да жұмақлана келгенін режиссеріміз мәлім етпекте. Бүгінгі көрсетуіміздің қатынасушылары болса, Қарақалпақ мемлекеттік қуыршақ театры жәмәті болды. Біз оларға өз кезегінде дөретушілік жәмәтіміз атынан өз мінеттаршылығымызды білдіреміз. Сіздерменен қоштасып қаламыз. Келесі көрсетулерімізде ұшырасқанша аман болың.